Қазгидрометтің болжамына сәйкес, желтоқсан және қаңтар айларында ауа температурасы мен жауын шашын боран нормадан жоғары болады деп күтілуде. Осыған орай төтенше жағдайлар департаменті қыс қауіпсіз өту үшін қандай шаралардың қолға алынғанын айтып берді. Соңғы екі жылда қыс мезгілінде орта есеппен 30 рет автомобиль жолдары жабылып, қозғалыс шектелді. Өткен қыста төтенше жағдайлар департаменті, полиция, жергілікті атқарушы орган күштерімен жолда қалған адамдарды құтқарудың 31 жағдайы тіркелген. Осы ретте 86 адам құтқарылған, оның ішінде 8 бала бар. Биыл қыс басталмай жатып, құтқарушылар бірқатар апаттық құтқару жұмысын жүргізген. Соның бірі 5 қараша күні Тайынша ауданындағы Келлеровка елді мекенінде болды. Ауа райының бұзылуына орай республикалық маңыздағы жол жабылып, автобуспен келе жатқан 43 адам, соның ішінде 7 бала жылыту пунктіне орналастырылды. Олардың барлығы Ресей азаматтары. Жолаушылар түнеп, таңертең аман-есен сапарларын жалғастырды. В период 2021-2022 года. Облыс тұрғындары мен қонақтарын дауылды ескертулерге құлақ асып, күн райы бұзылған жағдайда боранда жолға шықпауға кеңес беремін. Ал жолға шыққан жағдайда көліктің техникалық жағдайын тексертіп алған жөн. Міндетті түрде өзіңізбен бірге күрек, май, шам алған жөн.